Мысықтар жайлы не білеміз? Бірінші, Азияда адамдар жыл сайын шамамен 4 миллионға жуық мысық жейді. Екінші, орташа алғанда мысықтар 2-3 тәулік бойы ұйықтайды. Бұл 9 жастағы мысық өмірінде 3 жыл ғана белсенді өмір сүрді дегенді білдіреді. Үшінші, мысықтардың иттерден айырмашылығы, олар тәттіге құмартпайды. Ғалымдардың пікірінше, бұл негізгі дәмдік рецепторлардың біріндегі мутацияға байланысты. Төртінші, ұрғашы мысықтар әдетте жерді оң табанымен қазса, ал еркек мысықтар сол табанымен қазады. Бесінші, мысықтар тырнағының жоқтығына байланысты ағаштан түсе алмайды. Ағаштан түсу үшін ол артқа шегініп, артымен сүйенеді. Алтыншы, мысықтар шамамен 100 түрлі дыбыс шығарады, ал иттер тек 10 түрлі дыбыс шығара алады. Жетінші, мысықтың миы иттің миына қарағанда адамдарға биологиялық жағынан жақынырақ. Мысықтардың эмоцияларына адамдардағы сияқты дәл сондай ми ауданы жауап береді. Сегізінші, әлемде 500 миллионнан астам үй мысықтары бар, және мысықтың шамамен 40 түрлі тұқымы болады. Тоғызыншы, мысалы, пальто тігу үшін 24 мысықтың терісі қажет. Оныншы, мысықтарды алғаш рет ежелгі мысырлықтар қолға үйреткен делінеді. Бірақ жақында Жерорта теңізі жағалауындағы Кипр аралында 9500 жылдық қабірден ежелгі үй мысығының сүйегі табылды. 11-ші, Испан инквизициясы кезінде Иннокент VIII мысықтарды шайтанның көмекшілері деп танып, мыңдаған мысықтар өртетті. Өкінішке орай, мысықтарды жаппай өлтіру егеу құйрықтардың жылдам көбеюіне алып келді. Бұл оба ауруының салдарын одан әрі таралуына себеп болды. 12-ші, орта ғасырларда мысықтар қара дуамен байланыстырылды, және әулие Валентин күнінде Еуропа тұрғындары оларды сөмкелерге салып өртке лақтырған. 13-ші, ғарышта болып келген алғашқы мысық астрокот деп аталатын француздық мысық. 1963 жылы Франция оны ғарышқа ұшырды. Сонда мысықтың миына имплантталған электродтар неврологиялық сигналдарды жерге жіберді. Осылайша астрокот бұл сапардан аман келді. 14-ші, мысыққа қатысты кат деген сөздер тобы латынның катус деген сөзінен шыққан. Яғни, катус сөзін аударғанда үй мысығы, ал фелис жабайы мысық дегенді білдіреді. 15-ші, иудейлік аңызға сай, Нұх пайғамбар кемедегі азықты егеу құйрықтардан қорғауды сұрап, Құдайға жалынған екен. Сонда Құдай оның дұғасына жауап ретінде арыстанды түшкіруге мәжбүрлеген, және сол кезде одан мысық шыққан деседі. 16-шы, мысықтар қысқа қашықтықта жоғары жылдамдықпен орта есеппен сағатына 50 шақырым жүре алады. Жалғасын келесі арнамда тыңдай аласыздар.